Алан аға, мен Сашаға қазақ тілін үйретіп жүрмін. Жақсы болған екен. Ол қазақша көп сөздерді біледі. Иә, мен келе жатқанда баспалдақта тұр екен. Мен көрді, сен келді деді маған. Иә, ол солай сөйлейді. Саша маған келгенде, мен ойнайды, сен ойнайды деп сұрайды. Түсінікті. Онда сен Сашаға етістіктің жіктелуін үйрет. Етістіктің жіктелуі деген не? Етістіктің жіктелуі деген етістікке жіктік жалғауының жалғану арқылы өзгеруі. Мысалы, бірінші жақ мен ойнадым. Екінші жақ сен ойнадың. Сыпайы түрі сіз ойнадыңыз. Үшінші жақ ол ойнады. Етістік үш жақта үш түрлі болып өзгеріп отырады. Сашаның өзгертпей, мен ойнайды, сен ойнайды деп сөйлейтіні етістіктің жіктелуін білмегеннен екен ғой. Иә, сондай-ақ етістіктер жекеше түрде, көпше түрде өзгеріп отырады. Бірінші жақ мен ойнадым. Екінші жақ сен ойнадың, сіз ойнадыңыз. Үшінші жақ ол ойнады. Бұл жекеше түрі. Ал мынау көпше түрі. Бірінші жақ біз ойнадық. Екінші жақ сендер ойнадыңдар. Сыпайы түрі сіздер ойнадыңыздар. Үшінші жақ олар ойнады. Үшінші жақта жекеше түрде де, көпше түрде де етістік өзгеріссіз қалады екен ғой, иә? Дұрыс, түсінген екенсің. Енді өзің бір етістікті жіктеші. Қазір мен күлдім, сен күлдің, сіз күлдіңіз, ол күлді. Біз күлдік, сендер күлдіңдер, сіздер күлдіңіздер, олар күлді. Алан аға, неге сіз жіктеген етістіктер мен жіктеген етістіктердің жалғаулары әртүрлі? Себебі етістік сөздердің құрамындағы дауысты дыбыстарға байланысты. Егер етістік құрамындағы дауысты дыбыстар жуан болса, жалғанатын қосымша да жуан болады. Ал егер етістік құрамындағы дауысты дыбыстар жіңішке болса, онда жіңішке қосымша жалғанады. Дұрыс. Ал енді ойнап жүр етістігін жіктеп берші. Мен ойнап жүрмін, сен ойнап жүрсің, сіз ойнап жүрсіз, ол ойнап жүр. Біз ойнап жүрміз, сендер ойнап жүрсіңдер, сіздер ойнап жүрсіздер, олар ойнап жүр. Мұның себебін Сашаға қалай түсіндірем? Ол қиын емес. Осы және келер шақта етістіктерге жекеше тұр. Бірінші жақта мын, мін. Екінші жақта сың, сің. Сыпайы түрде сыз, сіз. Көпше тұр. Бірінші жақта мыз, міз. Екінші жақта сыңдар, сіңдер. Сыпайы түрде сыздар, сіздер жалғаулары жалғанады. Ал өткен шақтағы етістіктерге жекеше түрде бірінші жақта м, екінші жақта ың, сыпайы түрде ңыз, ңіз, көпше түрде бірінші жақта қ, к, екінші жақта ыңдар, ыңдер, сыпайы түрде ңыздар, ңіздер жалғаулары жалғанады. Түсінікті. Тыңдап тұрмын, Саша. Сәлем. Иә, ойнайық. Біз ойнаймыз. Мен саған қазақша дұрыс сөйлеуді үйретемін. Кел. Қайталайық. Етістіктің жіктелуі. Етістіктің жіктелуі деген етістікке жіктік жалғауының жалғану арқылы өзгеруі. Мысалы, жекеше түрі. Бірінші жақ мен ойнадым. Екінші жақ сен ойнадың. Сыпайы түрі сіз ойнадыңыз.
Үшінші жақ ол ойнады. Көпше түрі. Бірінші жақ біз ойнадық. Екінші жақ сендер ойнадыңдар. Сыпайы түрі сіздер ойнадыңыздар. Үшінші жақ олар ойнады болады. Егер етістік құрамындағы дауысты дыбыстар жуан болса, жалғанатын қосымшада жуан болады. Егер етістік құрамындағы дауысты дыбыстар жіңішке болса, онда жіңішке қосымша жалғанады. Мысалы, мен ойнаймын. Сен ойнайсың. Мен күлемін. Сен күлесің. Осы және келер шақта етістіктерге жекеше түрде бірінші жақта мын, мін, екінші жақта сың, сің, сыпайы түрде сыз, сіз, көпше түрде бірінші жақта мыз, міз, екінші жақта сыңдар, сіңдер, сыпайы түрде сыздар, сіздер жалғаулары жалғанады. Ал үшінші жақ жекеше және көпше түрде етістік өзгеріссіз бола алады. Өткен шақтағы етістіктерге жекеше түр бірінші жақта м, екінші жақта ың, сыпайы түрде ңыз, ңіз, көпше түр бірінші жақта қ, к, екінші жақта ыңдар, індер, сыпайы түрде ыңыздар, ңіздер жалғаулары жалғанады. Үшінші жақта ешқандай жіктік жалғауы жалғанбайды.